Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен және жас зерттеушілер. Менің есімім Матаева Модыр Дүйсеғалиқызы және Сауменова Әсима Нерметқызы. Біз бүгін балаларымызбен аққулар суда неге батпайды деген зерттеу жұмысымызды көрсеткіміз келіп отыр. Бір таңдаған құпиясын сіздерге ашқымыз келіп отыр. Сіздер ойладыңыздар ма? Аққулар мен үйректердің қауырсындары неге су болмайды деп, неге олар суға батпайды деп ойладыңыздар ма? Сіздер бүгін бұл зерттеу жұмысымыз осы сұраққа жауап береді. Балалар, біздің болжамымыз бойынша құстардың қауырсындарында арнайы қалқан болады екен. Бұл қалқанды біздің құпиясы май қабатында. Осы зерттеуімізді дәлелдеу үшін балалар, біздер арнайы тәжірибе жасамақшымыз. Зерттеуімізді дәлелдеу үшін кішігірім тәжірибе жасап көрейік, иә? Біздерде арнайы тәжірибеге мақтадан жасалған аққулар бар. Ең бірінші аққуымызды суға өзіміз салып көрейік, иә, балалар? Қараймыз. Қараңыздаршы, балалар. Аққуды суға салғанда мақта бойына судың барлығын сіңіріп, суға тез батып кетті, солай ма? Иә. Бұл енді аққумен біздер екінші тәжірибені көрейік. Суға бата ма, батпай ма? Біздер өсімдік майымен аққудың қанаттарын майлап аламыз. Содан кейін суға саламыз. Қараңыздаршы, балалар, қандай тамаша. Батты ма, батпады ма? Суда жүзіп жүр, иә, жеп-жеп. Батпайды, дұрыс айтасыңдар. Бұл гидрофобтылық қасиеттерді көрсетеді. Майлаймыз. Астын. Майлау. Керемет міне. Ал қараңдаршы балалар, судың бетіне майланған аққулар батты ма? Батқан жоқ, дұрыс айтасыңдар. Балалар, енді суға ыдыс затты қосыңдаршы. Қоса қойыңдар, таяқшын. Майларды көрейік, ыдырай ма екен? Бұл жерде майлар ыдырап, аққуымыз суға батып бара жатыр, иә? Бұл бізде экологиялық мәселені көрсетеді. Яғни судың ластануы біздің құстардың суда жүзе алмауына, қанаттары су болып ұша алмай қалуына әсер етеді екен. Олар шын мәнінде құстардың құйрық тұсында арнайы бездер болады екен. Олар тұмсықтарымен осы бездерден бөлінген майларды әрбір қауырсындарына жағып шығады. Соның арқасында олар судың қауырсынға өтуіне кедергі болады екен. Сондықтан аққулар мұздай суда да жүзе алады, әрі олар тоңбайды екен. Табиғатты түсінуге көмектеседі. Сонымен қатар, егер өзен, көлдерде мұнай немесе өндірістік қалдықтар төгілсе, құстардың осы табиғат май қабаты бұзылатынын білдім. Демек, табиғатты қорғау, құстардың өмірін сақтау деген сөз. Назарларыңызға рахмет.